Негіз имам Абу Ханифаның мазхабының қалыптасуының тарихи алғышарттарына келетін болсақ, мына Ирактағы қалыптасқан өте, Иракта қалыптасқан өте бай мәдени мұра бар еді. Сол имам Ағзам Абу Ханифаның қалыптасуының себебі Ирак сол кездері ислам мәдениетінің Хазрет Алидің мына орталығын, халифаттың орталығын сол басқару, сол қаланы Куфаға құрғызғаннан кейін өте үлкен Абдуллах ибн Масуд секілді Құран білгірі, Құранның өте нағыз Құранды өте жақсы оқитын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Құранды Хазрет Абдуллах ибн Масудтан үйреніңіздер деген сахабалардың біреуі болса, сол сахаба Куфаға кеп орналасып, осы Иракта мәдени базаны қалыптастырған еді. Хазрет Али шын мәнінде осы Абдуллах ибн Масудтың ерен еңбегін айтып, мына Куфа халқын білім ғылымнан кенде қылмапсың деп таң қалған еді. Сол кезде Куфада Абдуллах ибн Масудтың шәкірттері және оның шәкірттерінің саны 4000-ға жетіп жығылатын еді. Бұл дегеніміз не деген сөз? Мысалы, имам Ағзам Абу Ханифаның өскен ортасы өте бай мәдени, сахабалардан қалған мәдени мұра еді. Кейбіреулерінің қателесіп айтып жүргенде, ол жер мәселен Ирак жерінде Куфа өзге мәдениеттің бесігі емес. Шын мәнінде Хазрет Омар айтқандай, Куфаның әкіміне хат жазған кезде, мына ілімнің орталығы Куфа қаласының басшысына деп хат жазуының өзі сол кезде Куфаның қандай ислам ғылымының орталығы болғандығын көрсетті. Осылай ислам ғылымының орталығында келіп өскен, сонда өте үлкен білгір ұстаздардан дәріс алған имам Ағзам Абу Ханифа, шын мәнінде имам Ағзам Абу Ханифа ғылымын қайдан алдың деп сұраған кезде айтқан, Хазрет Омардан білім алған арқылы Хазрет Омардың білімін алдым, Хазрет Алиден білім алғандар арқылы Хазрет Алидің білімін алдым, Абдуллах ибн Масудтан білім алғандар арқылы Абдуллах ибн Масудтан білім алдым деп қарап тұрсаңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабаларынан нәр алған ең білгір, білікті сахабалардың жалғасып келе жатқан білім шынжырынан сусындап өскен имам Ағзам Абу Ханифа. Имам Ағзам Абу Ханифаның мазхабының бір ерекшелігін қарайтын болсақ, имам Ағзам Абу Ханифаның өзге мазхабтардың ерекшелігі, имам Ағзам Абу Ханифаның мазхабы жеке бір адамның ойына негізделген мазхаб емес. Шын мәнінде имам Ағзам Абу Ханифаның 40-қа жуық шәкірті болған. Кез келген мәселені осы 40 шәкіртімен ақылдаса өсіп, кеңесе отырып шешкен. Құран Кәрімде айтқандай, мұсылмандардың ісі қандай деген, өз ара пікір таласу арқылы, өз ара ақылдасу арқылы деген болса, міне осы Құранның бұйрығына сай кез келген үкімді өз ара ақылдасу арқылы шешіп отырған жамағаттың, осындай қоғамның ойы әрине бір адаммен ойынан асып түсері белгілі. Сондықтан көптеген ғалымдардың да атап өткендей тарихта болғандай имам Ағзам Абу Ханифаның мазхабының ерекшелігі бір жеке адамның ойы емес, сол академиядан шыққан бір ортақ пікір деп айтуға болады. Сонымен қатар имам Ағзам Абу Ханифаның өсіп жетілдіруіне сол кездегі мәселен имам Ағзам Абу Ханифаға дейінде Ирак фиқхы болған еді. Иракта өте үлкен ғалымдар болған еді. Ал бірақ сол мазхабтың имам Ағзам Абу Ханифа ханафи мазхабы деп аталуының себебіне келетін болсақ, шын мәнінде осы имам Ағзам Абу Ханифаның осы мазхабты құрудағы ерен еңбегіне тікелей қатысты. Әйтпесе имам Ағзамға дейін бұл жердің фиқхы Ирак фиқхы деп аталатын еді. Шын мәнінде имам Ағзам Абу Ханифаның талқылаған мәселелері және жетілдірген шәкірттері тұрғысынан ешбір ғалым ғұлама бұл кісіге теңесе алмайды. Мәселен, тарих кітаптарында жазады, имам Ағзам Абу Ханифаның иждихат жасаған мәселелері 1 миллионға жетіп жығылады дейді. Сонымен қатар оның жетілдірген шәкірттерінің санын алып қарайтын болсақ, өзінің көзі тірісінің өзінде 40-қа жуық мүжтәһид ғалым тәрбиелеп шыққан. Бұндай көрсеткішпен ешбір мүжтәһид ғалым таласа алмайды. Ол сондықтан да имам Ағзам Абу Ханифа әрі табиындардың кезеңінде өмір сүргендіктен, әрі осындай үлкен ғалым ғұламалар жетілдіргендіктен имам Ағзам ұлық имам деп аталған. Соның ерекшелігі де міне осындай барлығы осы имам Ағзам Абу Ханифаның осы тәсілін, ғылым үйрету тәсілін, қазіргі ғылымдағы ең продуктивті тәсіл, қандай тәсіл десек, мына шын мәнінде пікір алмасу арқылы жүргізген.
монолог ретінде өткізілген тәсіл емес, диалог ретінде мына шәкірттерді ұдайы жетілдіріп отыру, шәкірттің көп жұмыс істеуіне мүмкіндік берген тәсіл. Өйткені кез келген мәселе талқылаған кезде имам Азам Абу Ханифа бұл мәселе туралы сендер не ойлайсыңдар деп шәкірттеріне пікір салу арқылы бірінші кезекте мәселенің ашылуына, жан-жақты ашылуына көңіл берсе, екінші кезекте шәкірттерінің ақыл ойының өрісінің дамуына жағдай жасаған. Міне сондықтан да мүжтәһид имам болу оңай емес. Өзінің көз тірісінде 40-қа жуық мүжтәһид тәрбиелеуінің өзі имам Азам Абу Ханифаның ерен еңбегі ұлықтығын көрсетеді. Міне сондықтан да бұл Иракта қалыптасқан мәзхаб имам Азам Абу Ханифаның мәзхабы деп аталып кеткен. Thank you.